Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті депутаттар, баршаңызды тіркеуден өтулеріңізді сұраймын. Уважаемые депутаты, прошу всех вас пройти процедуру регистрации. Тіркеу режимі қосылсын. Жұмысымызды бастау үшін қажетті кворум бар. Мәжілістің жалпы отырысын ашық деп жариялаймын. Енді, құрметті депутаттар, күн тәртібінің жобасы сіздерде бар. Сол бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ, сұрақтарыңыз жоқ болса, онда күн тәртібі бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Күн тәртібі бекітілді. Енді, құрметті әріптестер, күн тәртібіндегі мәселелерді қарауға көшеміз. Бірінші мәселе. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне дене шынықтыру және спорт мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы бойынша қорытынды әзірлеу жөнінде. Бұл мәселе бойынша сөз әлеуметтік мәдени даму комитетінің төрағасы депутат Мамраев Бейбут Баймағамбетұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне дене шынықтыру және спорт мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы мемлекет басшысының 2019 жылғы 2 қыркүйектегі жолдауында берілген тапсырмаларды іске асыру мақсатында әзірленген. Заң жобасы халықтың әртүрлі жастағы топтары арасында дене шынықтыру мен бұқаралық спортты дамыту мәселелері жөніндегі заңнаманы одан әрі жетілдіруге, сондай-ақ балалардың спорттық инфрақұрылымға барынша қолжетімділігін қамтамасыз етуге бағытталған. Өзгерістер мен толықтырулар 6 заңға енгізіледі. Комитет осы заң жобасын жұмысқа алуға және ол бойынша 2020 жылғы 23 желтоқсанға дейінгі мерзімде қорытынды әзірлеуге дайын. Қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Бейбут Баймағамбетұлына сұрақтарыңыз. Жоқ, онда осы сұрақ бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Келесі мәселе. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне адамдарды Қазақстан Республикасының шегінен тыс шығарып беру кезінде ұстау мерзімдерін реттеу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы бойынша қорытынды әзірлеу жөнінде. Бұл мәселе бойынша сөз заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің төрағасы депутат Әбдиров Нұрлан Мәжитұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер, парламенттің бірқатар депутаттары адамдарды Қазақстан Республикасының шегінен тыс шығарып жіберу кезінде және өндірістің өзге де түрлерінде ұстау мерзімдерін реттеу қажеттігіне байланысты заңнамаға өзгерістер мен толықтырулар енгізуге бастама жасап отыр. Заң жобасы біріншіден адам құқықтарын қорғау саласындағы ұлттық заңнамаға халықаралық стандарттарды енгізу, екіншіден құқықтық олқылықтарды жою, бір-біріне қайшы келетін және азаматтардың құқықтарының бұзылуына жағдай жасайтын ережелерді алып тастау, үшіншіден адамдарды Қазақстан Республикасының шегінен тыс шығарып жіберу кезінде ұстау мерзімдерін қосымша заңнамалық реттеу туралы Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінің ұсыныстарын орындауға бағытталған. Комитет аталған заң жобасын жұмысқа алуға және ол бойынша 2025 жылғы 26 қарашаға дейін қорытынды әзірлеуге дайын. Қолдауларыңызды сұраймын, назарларыңызға рахмет. Рахмет. Баяндамашыға сұрақтарыңыз жоқ болса, онда қаулы жобасы бар сіздерде, сол бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын.
Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Келесі сұрақ. 1994 жылғы 9 қыркүйектегі Евразиялық патент конвенциясына өнеркәсіптік үлгілерді қорғау туралы хаттаманы ратификациялау туралы Қазақстан Республикасының заңының жобасы бойынша қорытынды әзірлеу жөнінде. Бұл мәселе бойынша да сөз депутат Әбдиров Нұрлан Мәжитұлына беріледі. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Аталған хаттамаға 2019 жылғы 9 қыркүйекте Нұр-Сұлтан қаласында қол қойылды. Хаттамада өнертабысқа арналған еуразиялық патенттерді тіркеудің қолданыстағы жүйесіне ұқсас, өнеркәсіптік үлгілерге қатысты құқықтарды алудың өңірлік жүйесін құру көзделеді. Бұл жүйе қолданыстағы ұлттық патенттеу жүйесі шеңберінде қорғау құжаттарын алатын патент иеленушілердің құқықтарына нұқсан келтірмейді. Хаттаманы ратификациялау Қазақстан Республикасының тыс жерлерде өнеркәсіптік үлгілерге қатысты қорғау алу рәсімдерін жеңілдетуге және бір өтінім беру жолымен әкімшілік кедергілерін азайтуға мүмкіндік береді. Комитет аталған заң жобасын жұмысқа алуға және ол бойынша 2025 жылғы 26 қарашаға дейін қорытынды әзірлеуге дайын. Қолдауларыңызды сұраймын, назарларыңызға рахмет. Рахмет. Қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Келесі мәселе. Суға батып кеткен кемелерді жою туралы 2007 жылғы Найроби халықаралық конвенциясын ратификациялау туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасы бойынша қорытынды әзірлеу жөнінде. Бұл мәселе бойынша сөз халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы депутат Ерман Мұхтар Тілдәбекұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Аталған конвенция суға батқан кемелерді дер кезінде тиімді түрде жойды және соған байланысты шығыстарды өтеуді қамтамасыз ету үшін бірыңғай халықаралық қағидалар мен рәсімдерді белгілейді. Конвенцияның құқықтық режимі экономикалық аймақта немесе аумақтық теңізден 200 мильдік аудан көлемінде суға батқан кемелерге қолданылады. Комитет осы заң жобасын жұмысқа алуға және ол бойынша 2020 жылғы 15 желтоқсанға дейінгі мерзімде қорытынды әзірлеуге дайын. Қолдауларыңызды сұраймыз. Рахмет. Рахмет. Мұхтар Тілдәбекұлына сұрақтарыңыз жоқ болса, онда қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Дауыс беру режимі қосылсын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Құрметті әріптестер, келесі қаралатын мәселелер біздің депутаттардың бастамашылығымен әзірленген. Келесі сұрақ: Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңына толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы конституциялық заңының жобасы жөнінде. Баяндама жасау үшін сөз Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Перуашев Азат Тұрлыбекұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Аталған заң жобасы президент Тоқаевтың ұлттық қоғамдық кеңесінің отырысында парламенттік оппозиция институтын заңнамалық бекіту туралы тапсырмасы орындау мақсатында дайындалды. Мемлекет басшысының аталған тапсырмасын пайдаланып, Ақ Жол демократиялық партиясы алдын ала дайындаған парламенттік оппозиция туралы заң жобасын қазіргі жағдайдың талаптарына сәйкес қайта жаңартты. Заң жобасы фракция депутаттарының сапарлары барысында жергілікті және де ұлттық деңгейінде сайлаушылардың, ғалымдардың және саяси қоғам өкілдерінің талқылауынан өтті. Талқылау жұмыстары
бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланды. Мысалы, қаңтар айында хабар телеарнасының 1 сағаттық тікелей эфирде пікір алмасуы өтсе, ал сәуірде тәуелсіз интернет ресурстарында шетелдік сарапшылардың қатысуымен тағы да 2 тікелей эфир өтіп, онда да құжатқа қолдау көрсетілді. Сол талқылауларды YouTube арнасынан көруге болады. Заң жобасының мазмұнына қатысты айтар болсақ, біз өзіміздің ұсыныстарымызды Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы конституциялық заңына өзгерістер енгізу туралы және парламенттік оппозиция мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен қосымшалар енгізу туралы 2 заң жобасына бөлдік. Дегенмен, президент Тоқаевтың тапсырмасының басты мақсаты оппозиция өкілеттілігі мен оның заңнамалық тұрғыдан оппозиция туралы ұғымын, мәртебесі мен құқықтық кепілдіктері осы сатыда нақты іске асырылуда деп білеміз. Қос заң жобаларының көлемі көп болмаса да, саяси мағынасы және тарихи маңызы зор деп санаймыз. Коротко об основных новеллах законопроекта. Так, на уровне Конституционного закона о парламенте и статусе его депутатов вводится определение парламентской оппозиции как политических партий, представленных в Маджлисе, не входящих в парламентское большинство, и, как правило, выступающих по политическим и социально-экономическим вопросам с иной позицией, чем парламентское большинство. Такая формулировка почти дословно воспроизводит определение доклада Европейской комиссии за демократию через право, Венецианская комиссия, так называемая, о роли оппозиции в демократическом парламенте. Другими нормами за парламентской оппозицией закрепляются следующие правовые гарантии. На инициирование парламентских слушаний по актуальным вопросам жизнедеятельности государства и общества не менее 1 раза за сессию, на определение повестки дня правительственных часов в парламенте не менее 2 раз за сессию, на внесение альтернативных законопроектов к тем правительственным законопроектам, с которыми оппозиция не согласна, и так далее. Особого внимания заслуживает такая новелла, как гарантированное конституционным законом руководителям или представителям оппозиционных фракций право на выступление на совместных заседаниях палат парламента, пленарных заседаниях Маджлиса, заседаниях комитетов, рабочих групп, парламентских слушаниях и всех иных мероприятиях в стенах парламента. Как можно видеть, перечисленные шаги в совокупности представляют собой важную политическую реформу. У оппозиции, у альтернативного мнения есть право быть услышанным. Рассматривая законопроект, переводит это право из теоретической возможности в требование закона. Құрметті депутаттар, осы заңды қабылдау арқылы біз бүгін көптеген пікірталастарды ас үй мен көшелерден парламенті залдарына еңіп, өркениеті жолымен шешілген нақты құрал жасаймыз. Ақ Жол демократиялық партиясы фракциясының атынан біз президент Тоқаевқа аса қажетті тапсырма берген үшін, сондай-ақ жұмыс тобының барлық мүшелеріне алғысымызды білдіреміз. Қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Рахмет, Азат Тұрлыбекұлы, сізге. Енді құрметті әріптестер, сұрақ беру рәсіміне көшеміз. Сөз депутат Омарбекова Жанат Әнуарбекқызына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті Азат Тұрлыбекұлы. Заң жобасына сәйкес Конституциялық заңның 12-ші бабы 4-ші тармақпен толықтырылады. Онда парламенттік оппозицияның бір сессия ішінде кемінде бір парламенттік тыңдауға бастамашылық жасауға құқылы екені көзделген. Сонымен бірге көрсетілген заңның қолданыстағы 12-ші бабында депутаттардың парламенттік тыңдауға бастамашылық жасау бөлігінде ешбір шектеу жоқ. Осы норма қаншалықты қажет? Бұл норма бір-бірін қайталап тұрған жоқ па? Сұрағыңызға рахмет. Дұрыс айтасыз, заң парламенттік тыңдауларды ұсынуға депутаттардың құқығын шектемейді. Бірақ енді баршамызға мәлім, кез келген парламенттік іс-шараларда парламенттік көпшіліктің орны, рөлі шешуші екенін, оны бәріміз жақсы білеміз. Ал осы заң жобасының мақсаты парламенттік оппозицияның құқықтарын іске асыру. Қоғамды алаңдататын проблемаларды көшеде емес, парламент қабырғасында көтергені дұрыс деп санаймыз. Сол үшін оппозицияға кемінде сессия сайын өзекті тақырыптарды парламенттік тыңдаулар деңгейінде көтеруге мүмкіндік беруіміз керек. Рахмет. Меніңше, ең бастысы, бұл норманың басқа нормалармен салыстырғанда үлкен айырмашылығы бар.
Енді заң бойынша, заң деңгейінде парламентке оппозиция кемінде бір рет осы біздің парламенттік тыңдауға бастамашы болуға мүмкіндік береді, кепілдік береді. Ол бұрын болмаған нәрсе. Енді біз заң бойынша оны кіргізіп отырмыз. Ең бірінші айырмашылық сонда. Сондықтан меніңше ол өте маңызды, ол өте керек нәрсе деп санаймын. Әсіресе мынау қазіргі бағана баяндамашы айтқандай, парламентке оппозиция ертең парламенттің ішінде жұмыс істеп жатқанда сұрақтарын көтеру үшін, басқа саласы туралы ұсыныс жасау үшін енді біз заң бойынша осы кепілдікті беріп отырмыз. Сөз депутат Шишигина Ольга Васильевнаға беріледі. Спасибо. Вопрос также касается 12 статьи. Как уже было сказано, что парламентская оппозиция вправе инициировать не менее одного парламентского слушания в течение одной сессии. И тут у меня возникает вопрос относительно порядка организации парламентских слушаний, инициируемых оппозициями. Будет ли это только определенная тема парламентского слушания, или же полноценное участие членов парламентской оппозиции во всех вопросах, касающихся до слушания? Спасибо за вопрос. Действительно, при инициировании слушаний парламентская оппозиция должна не только заявлять, скажем, определять ее тематику, но и, безусловно, очень тесно взаимодействовать с профильным комитетом, в планах подготовки, организации, в части, скажем, приглашения экспертов, рабочих групп, в части подготовки рекомендаций правительству и госорганам. Вот. А что касается порядка проведения, то он подробно предусмотрен в регламенте Мажилиса. Спасибо. Сөз депутат Мұсырман Кәрибай Манжанұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті Азат Тұрлыбекұлы. Менің сұрағым заң жобасының 15-ші бабына қатысты. Оған сәйкес оппозиция болып табылатын саяси партиялардың фракциялары балама заң жобасын әзірлеуге және енгізуге құқылы. Ал конституциялық заңның нормаларына сәйкес парламенттің кез келген депутаты мәжіліске заңнамалық акт жобасын енгізуге құқылы, яғни заң жобасына бастамашылық жасай алады. Сондықтан парламенттік оппозицияға балама заң жобаларын енгізу құқығы қаншалықты қажетті? Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді әдеттегі депутат ұсынған заң жобасы өз ретімен әзірленіп, тиісті процедуралардан өту керек. Ал балама, яғни альтернативті заң жобасы, ол оппозиция қолдамайтын үкіметтің заң жобасына бәсеке ретінде шығарылуға тиіс. Және де сол үкіметтің заң жобасымен қатар қарсылуға тиіс. Оппозицияның рөлі сонда емес пе? Бұл деген расында заң шығару саласында ашықты және бәсекелестік тудыратын жаңадан шыққан новелла. Егер де мысалы әдеттегі процедуралармен кемінде 1-2 жылдай жүрсе бір заң жобасы, бұндай заң жобасы үкіметтік жобасына әрине ешқандай балама, ешқандай бәсеке, ешқандай альтернатива жасай алмайды. Сондықтан біз оппозицияға альтернативтік заң жобасын шығаруға мүмкіндік беруіміз керек деп санаймыз. Рахмет. Сөз депутат Бычкова Светлана Федоровна. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич. Мой вопрос адресован представителю Министерства юстиции. На прошлой неделе Мажилисом парламента был одобрен проект закона, который предусматривает снижение регистрационного требования с 40 тысяч до 20 тысяч человек для регистрации политической партии. В контексте рассматриваемого проекта конституционного закона это положение имеет принципиальную важность. Оно создаст значительный импульс к появлению новых политических партий, которые в будущем могут быть представлены в Мажилисе парламента Республики Казахстан в качестве оппозиционных партий. В свою очередь, рассматриваемый проект конституционного закона, он закрепляет основу политического меньшинства не только для действующих политических партий, но и тех, которые возникнут в будущем. В связи с этим, скажите, пожалуйста, какова активность в последние годы инициативных групп, которые намерены создать политические партии? И в целом проинформируйте, пожалуйста, какова тенденция сложилась в данном вопросе в целом стране. Пожалуйста, Наталья Спасибо, Сергеевна. уважаемый Нурлан Зайроллаевич. Спасибо большое за вопрос, Светлана Федоровна. Министерство юстиции, как уполномоченный орган на государственную регистрацию политических партий, ведет такую статистику. И в 2019 году наблюдается некоторый рост политической активности по сравнению с 2017-2018 годами, когда не поступало уведомлений о намерении создать такие политические партии.
На сегодняшний день 7 незарегистрированных. Причинами отказа являются не предоставление, в подавляющем большинстве не предоставление списка инициативных групп из 7 5. У одной организации истек срок деятельности организационного комитета, 6-месячный, законом предусмотрен срок, Министерство юстиции вынуждено будет отказать. И одно объединение проходит проверку на то, чтобы члены не являлись гражданами иностранного государства, сотрудниками правоохранительных органов, военнослужащими, судьями. Такие запреты существуют. В принципе, вот сегодня 7. Спасибо. Спасибо. Сөз депутат Смирнова Ирина Владимировна беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемый Азат Турлыбекович. В законопроекте дано определение парламентской оппозиции. К ней относится политическая партия, представленная в Мажилисе парламента, имеющая иную позицию по социально-экономическим или общественно-политическим вопросам, чем партия, составляющая парламентское большинство. Законодательство ряда стран СНГ и государств Европейского Союза определяет, что парламентская оппозиция считается политическая партия, не входящая в состав парламентского большинства, которая объявила о своей оппозиции по отношению к нему. В этой связи у меня к вам следующий вопрос. Будет ли в соответствии с законопроектом автоматически оппозиционной считаться партия, просто не вошедшая в парламентское большинство? Спасибо. Пожалуйста, Азат Турлыбекович. Рахмет. Спасибо за вопрос. Ну, как вы правильно отметили, в законопроекте мы даем определение парламентской оппозиции как партии, представленной в Мажилисе парламента, не вошедшей в парламентское большинство, и, как правило, я подчеркиваю, как правило, то есть на системной основе, выступающей с иной позицией по социально-экономическим или общественно-политическим вопросам, чем партия парламентского большинства. Тем самым мы стремимся стимулировать не просто присутствие партий в Мажилисе, а именно активную работу. То есть не просто называть себя оппозицией, а реально предлагать иные варианты решения, иные подходы, альтернативные взгляды на существующие проблемы. Более того, в данном законопроекте закладывается целый ряд преференций для партий парламентской оппозиции, о которых я уже сказал, в частности, значит, это еще будем говорить там по поводу председателя комитета Мажилиса, секретарей, значит, гарантии выступления на, значит, мероприятиях в рамках парламента и так далее. И притом надо отметить, что эти преференции закрепляются именно за парламентской оппозицией, за фракции, имеющие такой статус. Мы рассчитываем, что эти преференции станут очень серьезным стимулом для партий парламентского меньшинства не просто присутствовать в здании Мажилиса, а активно оппонировать партии власти, постоянно выдвигать альтернативные предложения и добиваться реальных перемен, как в социально-экономической, так и в общественно-политической жизни общества. Поэтому думаю, что мало быть просто в парламентском меньшинстве, надо еще и активно проявлять свою гражданскую позицию. Ну, если говорить о технической составляющей, или не технической, а вернее юридической составляющей, то надо понимать, что после того, когда партия, обсудив в партии, фракция принимает решение, что она переходит в парламентскую оппозицию, она должна будет это дело заявить. Я так понимаю, в регламенте, насколько мне известно, к законопроекту в рабочей группе обсуждалось, в регламенте это будет прописано, и эта фракция объявляет об этом на заседании бюро палаты и проходит регистрацию. И только после этого она понимание начинает работать в рамках парламентской оппозиции. То есть на заседании бюро объявляется и проходит там решением. Сөз депутат Хитуов Тарас Кийікбайұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті Азат Тұрлыбекұлы. Менің сұрағым алдыңғы сұрақтың жалғасы болмақ. Парламенттік оппозиция ұғымы заң жобасының нақты анықталған. Оған бірнеше саяси партия жатуы мүмкін. Оппозициялық партиялар парламенттік көпшілігі ғана қатысты емес, сондай-ақ қандай да бір мәселелер бойынша да мүлдем кері қар позиция ұстануы, парламенттік оппозиция өз ішінде де қайшы келетін көз қарасты болуы мүмкін екені түсінікті. Осыған байланысты менің сұрағым. Орын алуы мүмкін ішкі қайшылықтарды шешу үшін парламенттік оппозиция фракцияларының жұмысы қалай жолғаса қойылады? Соны айтып берсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Енді бүгінгі заң жобасының басты мақсаты бұл парламенттік оппозиция деген ұғымды заңдастыру, оның
оны мазмұнменен нақты құзыретімен толықтыру екен. Ал парламенттік оппозиция ішіндегі қарым-қатынастары, қарама-қайшылықтары бола берсе, яғни партия фракциялар арасында бұндай жағдайлар конституциялық заңымен және мәжіліс регламенттерін реттелген. Сонда да бас ұстанымы олардың арасындағы теңдік және өзара сыйластық болу керек. Рахмет. Жақсы. Құрметті депутаттар, сонымен сұрақтарыңыз тағы бар ма? Жоқ, сұрақтарымыз сонда жоқ. Азат Тұрлыбекұлы, рахмет сізге, орныңызға отырыңыз. Енді құрметті әріптестер, қосымша баяндама жасау үшін сөз заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшесі депутат Дүйсенбинов Берік Сәлімжанұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, қадірлі депутаттар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өткен жылдың желтоқсанында ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысында бізге парламенттік оппозиция институты қажет. Біз балама пікірлер мен қоғамдық талқылау тоқыраудың басы емес, дамудың басты талаптарының бір екеніне көз жеткіздік. Сондықтан парламенттегі саяси азшылықтың негізін заң жүзінде бекіту қажет деп, парламенттік оппозиция институтын қалыптастыру қажеттігі туралы тапсырма берген еді. Осыған орай 2012 жылы Ақжол демократиялық партиясының бастамашылығымен әзірленген парламенттік оппозиция туралы заң жобасы қайта жандандырылып, 13 ақпанда үкіметтің қарауына ұсынылған еді. Бұл тарихи заң жобасының жүріп өткен жолын жаңа ғана сіздерге Азат Тұрлыбекұлы егжей-тегжейлі баяндап берді. Сонымен наурыз айының 18-інде аталмыш заң жобасы Қазақстан Республикасы парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы конституциялық заңына қосымшалар енгізу деген атпен парламент мәжілісінің қарауына келіп түсті. Бұл заң жобасы бойынша заңнама және сот құқықтық реформа комитеті бас комитет болып бекітілді. Бүгінгі заң жобаларын қарастыруда мәжілісте қалыптасқан тәртіп бойынша ұсынылып отырған заң жобасы да жұмыс тобының мүшелері, мәжіліс депутаттары мен мүдделі мемлекеттік органдармен қатар ұлттық кеңес мүшелері, саясаттанушылар және тәуелсіз сарапшылардың қатысуымен талқыланды. Жаңа заң парламенттік оппозицияға қандай да бір мәселе бойынша өз ұстанымын білдіруге кепілдік беру мақсатында мәжіліс депутаттарының арасынан саяси партиялар фракцияларының басшылары мен өкілдерінің парламент палаталарының бірлескен отырысында, парламент мәжілісінің жалпы отырыстарында, тұрақты комитеттердің, жұмыс топтарының отырыстарында, парламенттік тыңдаулар мен өзге де іс-шараларда сөз сөйлеуге кепілдік беру құқығын бекітті. Бұған қоса заң жобасымен парламенттік оппозицияға парламент мәжілісінің регламентінде көзделген тәртіппен бір сессия ішінде кемінде бір рет парламенттік тыңдау өткізуге және кемінде 2 рет үкімет сағатының күн тәртібін белгілеуге бастамашылық жасау құқығы беріледі. Заң жобасын талқылау барысында жұмыс тобына нормалардың мағынасын өзгертпейтін редакциялық түзетулер де келіп түсті. Атап айтқанда парламенттік көпшілік және парламенттік оппозиция түсініктері, сондай-ақ парламенттік оппозицияның парламент жұмысының уақытына байланысты парламенттік тыңдаулар және үкімет сағатын өткізуге бастамашылық жасау құқығын белгілейтін нормалар нақтыланды. Сондай-ақ аталған заң жобасының күшіне ену мерзімін бас комитеттің ұсынысымен 2021 жылдың 1 қаңтарына ауыстырылды. Жұмыс тобының мүшелері аталған түзетулерді бірауыздан мақұлдады. Парламент мәжілісінің тұрақты комитеттері заң жобасы бойынша оң қорытындыларын берді. Заңнама және сот құқықтық реформа комитеті заң жобасын қарап, жұмыс тобының редакциялық сипаттағы өзгерістер бөлігіндегі ұсыныстарында қолдады. Тарихи маңызы зор заң жобасына белсенді атсалысып және қолдау көрсеткендер үшін жұмыс тобының мүшелеріне талқылауға қатысқан азаматтарға алғыс білдіргім келеді. Осы айтылғандардың негізінде бас комитет заң жобасын мақұлдап, оны Қазақстан Республикасы парламент сенатының қарауына жіберуге болады деп есептейді. Қолдауларыңызды сұраймын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Берік Сәлімжанұлы, сізге. Құрметті депутаттар, енді заң жобасын талқылауға көшеміз. Сөз депутат Қожахметов Арман Төлешұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы. Құрметті әріптестер, мен аталған заңды конституциялық заң жобасын толығымен қолдаймын және әріптестерімді қолдауды шақырамын. Парламенттік оппозиция қазіргі заманғы демократиялық басқару жүйесінің маңызды институты болып табылады. Оның шеңберінде партиялық азшылықтың мүдделерін қорғау жүзеге асырылып,
сол арқылы сайлаушылардың да мүдделерін қорғау қамтамасыз етілетін болады. Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісінде оппозиция болып табылатын саяси партиялар фракцияларының рөлін күшейту, партияларға ел өмірінің әртүрлі қоғамдық саяси және әлеуметтік экономикалық мәселелері бойынша өз пікірін білдіру, неғұрлым маңызды мәселелерді талқылауға белсендірек атсалысу мүмкіндігін береді. Жалпы алғанда, парламенттік оппозиция мәртебесін институционалдық тұрғыдан бекіте отырып, біз парламентаризмді дамытуға ықпал ететін боламыз. Оған сәйкес, парламенттік оппозиция Қазақстан Республикасы Конституциясының 5-ші бабында көзделген саяси плюрализм қағидатына кепілдік береді. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, басқа талқылауға жазылған депутаттар жоқ. Сонымен талқылау барысында бір ғана ұсыныс түсті, ол осы заң жобасын тұтастай мақұлдау жөнінде. Қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда осы ұсыныс дауысқа қойылады. Дауыс берулеріңізді сұраймын. Дауыс беру режимі қосылсын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді осы мәселе бойынша қаулы қабылдауымыз керек. Қаулының жобасы бар сіздерде. Сол бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Құрметті әріптестер, келесі 6-шы мәселе. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне парламенттік оппозиция мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы жөнінде. Бұл мәселе бойынша да баяндама жасау үшін сөз депутат Перуашев Азат Тұрлыбекұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Қаралатын заң жобасы, алдыңғы заң жобасы сияқты Республика президенті Тоқаевтың парламенттік оппозиция институтын заңнамалық бекіту туралы тапсырмасы орындау мақсатында әзірленді. Президенттің тапсырмасы парламент қызмет аясында оппозицияның толық қанды жұмыс істеу кепілдігіне байланысты болғандықтан, осы құжатта енгізілген ерекше саяси мағынасы бар заңнамалық өзгерістер оппозицияның саяси бағдарламаларын депутаттық өкілеттік ретінде жүзеге асыруына арналған. В законе о комитетах и комиссиях парламента Республики Казахстан предлагается закрепить, что председатель одного из постоянных комитетов Мажилиса избирается исключительно из числа депутатов от оппозиции. Аналогичное право избрания от парламентской оппозиции предложено внести для секретарей 2 постоянных комитетов Мажилиса. К сожалению, правительство в своем заключении не поддержало поправки законопроектов в закон Республики Казахстан о средствах массовой информации, связанные с равным освещением государственными СМИ и другими СМИ в рамках госинформзаказа деятельности парламентской оппозиции наряду с освещением деятельности партии власти. Согласно Конституции, парламент может вносить нормы, содержащие расходы бюджета, только с согласия правительства. Поэтому эти поправки были отклонены. Дегенмен, жоғарыда айтылған кейбір ұсыныстарымыздың қолдау таппағанына қарамастан, ұсынылып отырған жоба алдындағы заң жобасы өзгерістермен қоса парламенттік оппозиция қызметінің және партиялық пікірталастардың берік кепілдігін қалыптастырып, елдің демократиялық дамуында едәуір қадам болады деп санаймыз. Мемлекет басшысына маңызды саяси шешім қабылдағаны үшін заң жобасын талқылауға қатысқан азаматтар мен сарапшыларға, сонымен бірге жұмыс топ мүшелеріне алғысымызды білдіреміз. Әріптестерімді заң жобасын қолдауға шақырамын. Рахмет. Рахмет. Баяндама аяқталды. Енді құрметті депутаттар, сұрақ беру рәсіміне көшеміз. Сөз депутат Махамбетов Мансұрхан Махамбетұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті Азат Тұрлыбекұлы. Парламенттік оппозиция демократиялық қоғамның қажетті атрибуты болып табылады. Осыған байланысты құқықтық мүмкіндіктер деңгейі мен оларды іске асырудың институционалдық
кепілдіктерін артыру қажеттігі пісіп жетілді. Сондықтан да мен осы заң жобасын қолдаймын. Менің сұрағым нақтылаушы сипатта, әлемдік практикада парламенттік оппозиция мәртебесі көптеген елде, оның ішінде көршілес мемлекеттерде айқындалған. Әрбір елде парламентаризмнің дамуының өз ерекшелігі бар екені түсінікті. Дегенмен де заң жобасын әзірлеу кезінде сіздер халықаралық тәжірибені зерделедіңіздер ме? Осы жайтты білгім келеді. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Әрине осы заң жобасын дайындағанда біздер халықаралық тәжірибесін, әсіресе дамыған демократия елдердің тәжірибесін мұқият зерттедік. Тіпті былай десек, заң жобасында кейбір тұжырымдамалары Еурокомиссияның демократиялық парламенттегі оппозицияның рөлі туралы ресми баяндамасынан тікелей алынған. 2013 жылы Ақжол демократиялық партиясы әзірлеген заң жобасы ОБСЕ жанындағы демократиялық институттары бойынша бюросына қорытынды үшін жіберілді. Сол бюроның сарапшылары 41 баптан тұратын қорытындысын берген болады. Міне осы олардың қорытындысы арнайы қолымда ұстап отырмын. Жақында ғана осы заң жобамызды біз парламентке енгізгеннен кейін ОБСЕ офистен тағы да алғыс хатты сол жұмыс барысында серіктестігіміз үшін алғыс хатты біздің партиямызға келіп түсті. Рахмет. Рахмет. Сөз депутат Унжакова Ирина Сергеевнаға беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич. Уважаемый Азат Турлыбекович, статья 7 закона о комитетах и комиссиях парламента Республики Казахстан предусматривает, что председатели постоянных комитетов избираются из числа депутатов в обеих палатах парламента. При этом в этой действующей позиции не оговаривается, кто может выдвигать кандидатуры на указанные должности. Законопроектом предлагается поправка, гарантирующая право парламентской оппозиции выдвигать из числа своих депутатов кандидатуры на председателя постоянных комитетов Мажилиса, в то время как партия парламентского большинства, имеющая наибольшее количество мандатов, о таком праве не оговаривается, не имеет такого права. У меня в связи с этим к вам вопрос. Вот как вы считаете, Азат Турлыбекович, такая поправка не нарушает норму о равном статусе депутатов парламента? Спасибо. Спасибо за вопрос. Я таких угроз ущемления прав парламентского большинства не вижу. Вы знаете, что согласно статье 120, по-моему, регламента Мажилиса, право выдвижения на должность председателя комитета принадлежит каждому депутату, любому депутату Мажилиса. И понятно при этом, что фракция парламентского большинства, имея абсолютное большинство в составе депутатов, может избрать любого председателя на любой комитет. И здесь наше предложение как раз-таки направлено на гарантирование защиты прав парламентского большинства, парламентской оппозиции. То есть для прав парламентского большинства никаких ущемлений здесь не предвидится, не усматривается, во всяком случае, нами. Мы здесь в большей степени как раз-таки направлены, нацелены на защиту, на гарантию права парламентской оппозиции возглавить один из комитетов Мажилиса. Спасибо. Хорошо, спасибо. Сөз депутат Ахметбеков Жамбыл Аужанұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті Азат Тұрлыбекұлы. Заң жобасымен ұсынылып отырған нормаға сәйкес, мәжілістің тұрақты комитеттерінің бірінің төрағасы палата депутаттары жалпы санының көпшілік дауысымен мәжіліс отырысында ашық немесе жасырын дауыс беру арқылы парламенттік оппозиция депутаттарының арасынан сайланады. Бұл парламенттік оппозицияның құқығы болғандықтан мен мұны қолдаймын. Бірақ сайлау тетігі бойынша сұрағым бар. Егер кандидат қажетті дауыс санын жинай алмаса, парламенттік оппозиция арасынан депутаттық комитет төрағасы етіп, сайлау туралы норманың орындалуы қалай қамтамасыз етілетін болады? Осы мәселені айтуыңызды өтінемін. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді осы норманы іске асыру мәселелері ағымда заңнамада қарастырылған. Оның ішінде кандидат қажетті дауыс
жиналмаса да бұндай да жағдай реттелген. Тиісті комитетте төраға лауазымы оппозицияға арналса, әрине оппозицияның кандидаты өтпесе, дәл сол оппозицияда басқа үміткерді ұсынуға хақы бар. Рахмет. Сөз депутат Рау Альберт Павловичке беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич. У меня вопрос к представителю Министерства юстиции, уважаемая Наталья Виссарионовна. Вот сейчас было нам объяснено, что позиционирует себя парламентская партия как оппозиционная на бюро, да? Но вот вопрос, нужно ли еще как-то это формализовать, вот этот статус, через уставные документы? Требуется ли внесение каких-то там дополнений, изменений, может, перерегистрации, не знаю, для того, чтобы закрепить? Потому что сегодня можем объявить себя на бюро, завтра можем снять. Как это вообще регулируется, на ваш взгляд? Спасибо. Пожалуйста, Наталья Виссарионовна. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, спасибо, Альберт Павлович, за вопрос. Согласно закону о политических партиях, политические партии свободны в выборе целей, форм, методов ведения деятельности. И если примется ею решение, уже войдя в состав Мажилиса парламента или Маслихата, примется решение о том, что она объявляет себя оппозиционной, если это потребует изменений в устав, примется такое решение, то изменение уставных целей является основанием для госрегистрации. Изменение целей, наименования, поэтому это право политической партии. Изменения нужно будет зарегистрировать, да, если в устав будут внесены поправки и объявят на себя с оппозиционными целями. Спасибо. Это необходимое требование? Нет, это не необходимое требование на выбор политической партии. Спасибо. Позвольте добавить, прошу прощения. Пожалуйста. Уважаемый коллега, дело в том, что вообще-то, если партия закладывает в устав, что она будет оппозиционной, она заранее соглашается с тем, что она проиграет на этих выборах. Любая партия должна идти на выборы с целью победить на выборах. Какой бы ни была сильно действующая партия власти, у любой партии есть шанс победить на выборах, и она должна бороться. А вот по итогам выборов партия может объявить себя оппозиционной, именно по итогам выборов. Я так думаю. Спасибо. Спасибо. Сөз депутат Козлов Евгений Александровичке беріледі. Рахмет, құрметті Нурлан Зайроллаұлы. Уважаемый Азат Турлыбекович, депутатами внесена поправка, согласно которой секретари двух постоянных комитетов Мажилиса парламента избираются из числа депутатов парламентской оппозиции. Вместе с тем, на сегодняшний день секретарями двух постоянных комитетов Мажилиса уже являются представители парламентской оппозиции, парламентского меньшинства, и это действующая практика. Вот в связи с этим у меня такой вопрос. Хотелось бы узнать, в связи с чем такая поправка была внесена, и есть ли такая необходимость внесения такой поправки? Рахмет. Спасибо за вопрос. Да, вы правы, сегодня такая практика сложилась, но она сложилась исторически или естественно в результате таких отношений, сложившихся руководства палаты, рабочих отношений между фракциями, и мы за это благодарны нашим коллегам. Но вполне возможно, мы видим в целом по тенденциям, которые происходят, что дискуссия обостряется. Вполне возможно, что в следующих составах парламента конкуренция фракций станет более острой, а отношения между фракциями, между парламентским большинством и парламентской оппозицией станут более жесткими и более сложными. Поэтому мы хотим закрепить вот это конструктивное взаимоотношение, формат конструктивного взаимоотношения, чтобы он не зависел только от отношения руководства палаты или от личных отношений депутатов, а чтобы это стало нормой закона. Спасибо. Сөз депутат Магерамов Магерам Мамедовичке беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич. Уважаемый Азат Турлыбекович, вот смоделируем следующую ситуацию. В одном из постоянных комитетов Мажилиса на должности и председателя, и секретаря будут претендовать представители парламентской оппозиции. Может такая ситуация возникнуть на практике, и как это отражено в законопроекте? Спасибо. Спасибо. Да, такое как бы возможность есть, но я думаю, сама оппозиция не заинтересована, чтобы свои силы распылять. Надо вот даже из нынешней ситуации исходя, мы понимаем, что вот по практике конкретно фракции «Ак Жол» мы постарались наших депутатов распределить по разным комитетам, чтобы быть в курсе всего законотворческого процесса, который происходит. Поэтому и в ходе обсуждения на рабочей группе в этот законопроект была внесена поправка о том, что председатель и секретари в одном, точнее так, представители парламентской оппозиции, являющиеся секретарем или председателем, они в разных комитетах работают. Это сделано с целью, значит, охватить большее число направлений, больше отраслей в законотворчестве. Спасибо.
Вы знаете, коллеги, я твердо уверен, что мы тем самым не сужаем, мы, наоборот, расширяем возможности парламентской оппозиции. И, откровенно говоря, повышаем уровень ее представленности. Так все может сосредоточиться же в одном комитете. В одном комитете председатель оппозиционной партии или фракции, секретарь, а все остальные, палата может принять решение, как сегодня там до 7, по-моему, да, в регламенте сейчас 7 комитетов. И что тогда они все будут сосредоточены в одном? На такой случай у нашего народа есть хорошая пословица: «Бір ауылда мың туыс болғанша, мың ауылда бір туыстан болсын». Чем в одном ауле у тебя 1000 родственников, лучше в 1000 ауле по одному. Поэтому в каждом вот так комитете по одному представителю, я думаю, будет правильно тогда четко прописать, что депутаты от парламентской оппозиции избираются на должность председателя и секретаря в различных комитетах. Еще раз говорю, тем самым мы только расширяем диапазон, о чем сегодня говорил докладчик, диапазон вопросов, которые они могут проводить через решения постоянных комитетов Мажилиса. Это только для расширения возможностей парламентской оппозиции. Сөз депутат Еспаева Дания Мәдиқызына беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич. Уважаемый Азат Турлыбекович, вот сегодня, наверное, один из обсуждаемых вопросов больших таких — это должность председателя постоянного комитета. И вот сегодня, как отмечалось, законопроектом парламентской оппозиции гарантируется право выдвигать из числа своих депутатов кандидатуру на должность председателя постоянного комитета. В связи с этим у меня такой технический вопрос. Каким образом будет происходить эта процедура? Это первый вопрос. И второй вопрос. В случае, если вот оппозиционные партии не договорились о единой кандидатуре, то как будет определяться председатель комитета от парламентской оппозиции в целом? Спасибо. Спасибо за вопрос. Действительно, когда мы в партии «Ак Жол» вот этот законопроект готовили, этот вопрос мы как бы оставляли на потом, считали, что он должен по мере развития, по мере реализации решаться. Но вот спасибо, значит, профильному комитету в ходе работы над законопроектом в рабочей группе параллельно, как уже вот Нурлан Зайроллаевич отметил, и регламент обсуждался сопутствующий, как и должно быть в принципе в законодательстве, рассматривается не только закон, но и соответствующие подзаконные акты. Обсуждалось, что в регламент нужно будет вносить, видимо, поправку, при которой вот эти вещи надо предусмотреть. По идее, значит, мы обговорили такой момент, что оппозиционные партии должны будут договориться выдвигать единого кандидата на, значит, пост председателя комитета. В том случае, если, вот как вы говорите, этого не произойдет, ну тогда каждая фракция вынесет своего кандидата. Это, в конце концов, право пленарного заседания Мажилиса. Председатель комитета выбирает именно пленарное заседание Мажилиса. И тогда в открытой конкуренции, значит, через открытые вот эти процедуры будет происходить выборы такого председателя. Спасибо. Ну, то есть все понятно здесь, да? Если оппозиционные партии у себя не договорятся, там, проведя консультации, то тогда это вынесется сюда на пленарное заседание, и здесь уже будет определяться. Вот, возвращаясь к предыдущим вопросам, в отношении гарантированной так называемой квоты, да, для парламентской оппозиции, если бы ее не было и не было прописано, то в такой в аналогичной ситуации тогда партия парламентского большинства могла бы забрать и этот комитет. Тогда получилось бы так, что парламентская оппозиция, она не имела бы ни одного комитета, там, позицию председателя. То теперь эта гарантированная квота дает возможность, в случае, как сегодня в одном из вопросов было, не проходит там голосованием, другая кандидатура будет выдвигаться. Но пока не определится кандидат и не пройдет кандидат от парламентской оппозиции, это место не может быть занято парламентским большинством. Вот еще раз хочу обратить внимание, что тем самым гарантируется для парламентской оппозиции и одна квота по председателю одного из комитетов. Құрметті әріптестер, сонымен сұрақтарымыз аяқталды. Азат Тұрлыбекұлы, рахмет сізге, орныңызға отырыңыз. Енді құрметті депутаттар, қосымша баяндама жасау үшін сөз депутат Дүйсебинов Берік Сәлімжанұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, қадірлі әріптестер. Сіздердің назарларыңызға ұсынылып отырған ілеспе заң жобасының негізгі мақсаты парламенттік оппозиция институтын қалыптастыруды реттеу саласындағы құқықтық негіздерді қамтамасыз ету болып табылады. Заң жобасындағы парламенттік оппозицияға өз депутаттарының арасынан мәжілістің тұрақты комитеттерінің төраға
лауазымына кандидатуралар ұсыну құқығы берілетін және де осы тұрақты комитеттердің біріне парламенттік оппозиция тарапынан ұсынылған депутаттың төраға болып сайлану кепілдігі заңмен бекітілетін нормалар депутаттардың ұсынысымен нақтыланды. Сонымен қатар заң жобасын талқылау барысында парламенттік оппозицияға кіретін депутаттардың парламент мәжілісі тұрақты комитеттерінің жұмысына қатысу құқықтарын бекіту мақсатында заң жобасы мен парламенттік оппозицияға өз депутаттарының арасынан парламент мәжілісінің тұрақты комитеттерінің хатшысы лауазымына кандидатура ұсыну құқығымен қатар кемінде 2 тұрақты комитеттің хатшылары кепілді түрде парламенттік оппозиция өкілдерінен сайлануға мүмкіндік беретін түзету енгізілді. Ол бір ауыздан қолдау тапты. Заң жобасын талқылау кезінде құқықтық олқылықтарды болғызбау заң жобасының нормаларын бір-біріне сәйкес келтіру мақсатында заң техникасы бойынша редакциялық нақтылаушы сипаттағы түзетулер де енгізілді. Заңнама және сот құқықтық реформа комитеті заң жобасын қарап шығып, жұмыс тобының редакциялық сипаттағы өзгерістер бөлігіндегі ұсыныстарын қолдады. Парламент мәжілісінің тұрақты комитеттері заң жобасы бойынша оң қорытындыларын берді. Заң жобасында ұсынылып отырған жаңашылдықтар Қазақстан Республикасындағы парламентаризмді одан әрі жетілдіруге бағытталған ерекше маңызы бар деп айтсам артық болмас. Жалпы демократиялық қоғамның ажырамас бөлігі және өркениетті саяси мәдениеттің белгісі ретінде осы парламенттік оппозиция ұғымының Қазақстан Республикасы парламентінің саяси айналымына бүгін ресми енуі Қазақстан парламентаризмінің дамуының маңызды саяси қадамы деп санаймын. Заңнама және сот құқықтық реформа комитеті заң жобасын мақұлдап, оны Қазақстан Республикасы парламент сенатының қарауына жіберуге болады деп есептейді. Қолдауларыңызды сұраймын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Берік Сәлімжанұлы, сізге. Құрметті депутаттар, енді заң жобасын талқылауға көшеміз. Сөз депутат Қоңыров Айқын Ойратұлына беріледі. Спасибо, уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемые коллеги. Актуальность данного законопроекта, основные положения которого нам подробно изложил наш коллега Азат Турлыбекович, не вызывает никаких сомнений. Как известно, одним из важнейших атрибутивных признаков современной демократии является наличие конструктивного партнерства между большинством и меньшинством в парламентской деятельности современных органов законодательной власти. Эффективным механизмом представительства и защиты интересов прав парламентской оппозиции является юридическое закрепление статуса парламентской оппозиции. Защита интересов и реализация прав парламентской оппозиции, в свою очередь, безусловно, создаст благоприятные условия для построения конструктивного диалога между парламентским большинством и парламентской оппозицией, окажет положительный эффект для дальнейшего развития парламентаризма в Казахстане. Уверен, что предлагаемые поправки способствуют дальнейшему развитию плюрализма в стране и обеспечат защиту интересов избирателей политических партий, являющихся парламентской оппозицией. Спасибо за внимание. Спасибо. Құрметті әріптестер, басқа талқылауға жазылған депутаттар жоқ. Ал талқылау барысында бір ғана ұсыныс түсті, ол осы заң жобасын тұтастай мақұлдау жөнінде. Қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда осы ұсынысты дауысқа қоюға рұқсат етіңіздер. Дауыс беру режимі берілсін. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді осы мәселе бойынша қабылдауымыз керек. Сол бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Қатысып отырған 81 депутат, жақтағандарды 81, шешім қабылданды. Сонымен, құрметті әріптестер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев парламент оппозиция институты қажет екенін айтып, арнайы тапсырма берген болатын. Осыған орай мәжіліс депутаттар бастамашы болған
осы заң жобасында алғашқы рет парламенттік оппозиция деген ұғым енгізілді. Бұл парламент тарихында бұрын болмаған, бірақ та уақыт талабына сай жасалып отырған өте қажетті қадам. Себебі парламенттік оппозиция демократияны одан әрі нығайтуға, парламентіміздің жұмысын дамытуға, сонымен бірге ашық және еркін қоғамды қамтамасыз етуге ықпал ететін болады. Ол әрине сөзсіз. Сондықтан дамыған елдердің тәжірибесін ескере отырып, осы заң аясында тиімді парламент оппозиция қалыптастыру керек деп есептеймін. Уважаемые коллеги, сегодня в соответствии с установками президента страны Касым-Жомарта Кемелевича Токаева сделан еще один очень важный шаг в укреплении демократии в нашей стране. Законодательно закрепив само понятие парламентской оппозиции, мы открываем принципиально новую страницу в истории казахстанского парламентаризма. Можно сказать, что этим законопроектом положено начало очень значимого и необходимого процесса по формированию института парламентской оппозиции. И, конечно же, развивать это направление мы будем с учетом и с использованием опыта зарубежных стран. Вместе с тем мы должны принимать во внимание, конечно же, и специфику казахстанской практики государственного и партийного строительства в нашей стране. Ну а в перспективе и само законодательство, и практика его применения будут совершенствоваться как в интересах граждан, так и в интересах всего нашего казахстанского общества. Сегодня и в докладе, и в выступлениях, и в вопросах вы видите, очень много было позиций, которые ставила вопрос в практическом применении тех или иных норм. И это естественно. Мы, конечно же, будем нарабатывать опыт, и после того, как мы увидим работу и действия в условиях изменившегося законодательства парламентской оппозиции, процесс этот будет, конечно, наращиваться. Но сегодня сделан очень важный первый шаг, повторюсь, наверное, исторически в истории нашего парламентаризма. Поэтому хочу поблагодарить и руководство рабочей группы, и всех депутатов, которые приняли активное участие в обсуждении, поблагодарить и государственные органы, которые принимали участие в обсуждении на рабочих группах, на заседаниях комитетах этого очень важного законопроекта. Спасибо. Құрметті депутаттар, келесі мәселе. Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процесстік кодексінің жобасы жөнінде екінші оқылым. Бұл мәселе бойынша сөз заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшесі депутат Қожахметов Арман Төлешұлына беріледі. Рахмет, Төраға. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемые коллеги, на открытии 5-й сессии парламента Республики Казахстан президент страны Касым-Жомарт Кемелевич Токаев отметил необходимость внедрения в Казахстане административной юстиции как особого механизма разрешения споров в публично-правовой сфере. Принятие административно-процедурно-процессуального кодекса является важным шагом укрепления защиты прав граждан в отношениях с органами публичной власти, а также в целом для развития административного права в Казахстане. Административная юстиция относится к ключевым институтам демократического правового государства. Разрешите доложить о работе, проделанной рабочей группой, и результатах этой работы. Первое. Проект кодекса в едином акте устанавливает правовые основы, принципы и правила осуществления административных процедур по принятию ненормативных актов уполномоченных органов, а также административного судопроизводства в сфере публичных отношений. При этом в качестве основы административного судопроизводства предложены нормы Гражданского процессуального кодекса с особенностями, предусмотренными настоящим законом. Депутаты согласились с данной моделью и внесли ряд предложений, направленных на улучшение законодательного регулирования рассматриваемых отношений. В частности, была внесена новая норма, предусматривающая задачи административных процедур и административного судопроизводства. В дальнейшей работе это позволило выработать критерии оценки редакции разработчиков и систематизировало вносимые поправки. Второе. Уточнены редакции отдельных принципов, таких как принцип активной роли суда, охраны права на доверие, соразмерности, презумпции достоверности и другие. На необходимость корректировок, Нурлан Зайроллаевич, вы обращали внимание рабочей группы в ходе первого чтения по данному законопроекту.
Полагаем, что действие указанных принципов создаст условия для эффективной защиты прав заявителей и судебного контроля. Третье. Рассматривая институт административных процедур как ярко выраженный правозащитный институт, рабочая группа, поддержав важную новеллу Кодекса, устанавливающую обязанность заслушивания заявителя до вынесения органом своего решения, детализировала этот процесс и внесла исчерпывающие, исключительные основания, когда административным органам такая процедура не производится. При этом учтены современные процессы цифровизации деятельности органов, расширение услуг, предоставляемых в автоматическом режиме без участия человека. Установлена возможность административного органа на самостоятельную отмену собственного акта, если орган соглашается с доводами жалобы заявителя. Это позволит сэкономить время и оперативно решить проблему заявителя. Исключена возможность продления срока рассмотрения жалобы вышестоящим органам и многие другие. Четвертое. Кодексом ставится на утрату законы о порядке рассмотрения обращения граждан и юридических лиц и об административных процедурах. В этой связи, по вашему поручению, Нурлан Зайроллаевич, рабочей группой скрупулезно проанализированы все нормы, вошедшие в проект кодекса и регламентирующие процесс обращения и рассмотрения административными органами заявлений граждан и юридических лиц. Рабочей группой изменено содержание понятия обращения. Теперь оно включает в себя только заявления и жалобы, что соответствует концепции принимаемого кодекса и требованиям к форме документа, рассматриваемого при подготовке решения о вынесении административного акта. Остальные виды обращения, такие как запрос, предложение, сообщение, отклик, по которым не требуется вынесение административного акта, теперь будут рассматриваться государственными органами в упрощенном порядке. Пятое. Изучив вопрос участия прокурора в административном процессе, рабочая группа согласилась с целесообразностью сохранения на данном этапе прокурорского надзора за работой государственных органов. К прокурору могут обратиться и граждане. Полагаем, что в период адаптации административных органов к новым процедурам такая помощь прокурора будет актуальной. Шестое. В части административного судопроизводства рабочей группы также внесены важные поправки, направленные на защиту интересов граждан. Так, установлена возможность проведения примирения в порядке партисипативной процедуры с участием членов палаты юридических консультантов. Сокращены сроки рассмотрения исковых заявлений в суде. Вместо 6 месяцев по проекту депутатами установлен срок в первой инстанции не более 3 месяцев с правом пролонгации по сложным делам на срок до 3 месяцев. Аналогичные сроки приняты и для апелляционной инстанции. Расширены основания для применения денежного взыскания судом. Судья сможет наложить денежное взыскание не только за неисполнение требования и решения суда, но и за злоупотребление процессуальными правами, затягивание рассмотрения дела, проявление неуважения к суду. Определен порядок расчета размера денежного взыскания при наложении повторного взыскания. Данный институт станет эффективным инструментом обеспечения судебного производства по делу, а также контроля со стороны суда за исполнением вынесенного решения. Уточнены вопросы подсудности, в том числе разных по своей юрисдикции дел. Седьмое. По согласованию с правительством срок введения кодекса в действие определен датой 1 июля 2021 года. По законопроекту проведено 47 заседаний рабочей группы, рассмотрено более 250 поправок, принято 187. Проект кодекса широко обсуждался в общественной и профессиональной среде. Концептуальные вопросы нового закона были предметом рассмотрения на экспертной встрече, организованной совместно с Правым советом при партии Нур-Отан, а также на круглом столе в Маджлисе парламента с участием ведущих ученых, экспертов и практикующих юристов. В январе месяце в ходе выезда в регионы проект закона обсуждался в Карагандинской области. В целях детального изучения административных процедур рабочая группа посещала ситуационный центр Комитета государственных доходов Министерства финансов. Постоянные комитеты Маджлиса парламента дали положительное заключение по данному законопроекту. Как руководитель рабочей группы от лица Комитета по законодательству и судебно-правовой реформе я хотел бы поблагодарить депутатов, членов рабочей группы, представителей Министерства юстиции, Верховного суда, Генеральной прокуратуры, государственных органов, неправительственных организаций, членов Правового совета при партии Нур-Отан, Республиканскую коллегию адвокатов, Палату юридических консультантов КАСБАР за активное участие и сотрудничество при рассмотрении данного законопроекта. На основании изложенного предлагаем одобрить проект административно-процедурного процессуального кодекса во втором чтении и направить его на рассмотрение Сената парламента Республики Казахстан. Спасибо за внимание. Спасибо. Есть вопросы, Кармен Толешевич? На самом деле очень важный был законопроект. Мы, вы помните, подробно рассматривали его и в подготовке к первому чтению, и во время обсуждения здесь на пленарном заседании. Потому что это
действительно внедрение первый раз в нашей практике, в нашей административной юстиции вот, особого механизма разрешения споров в такой публично-правовой сфере. И надо отметить, что в первую очередь здесь решены вопросы защиты прав наших граждан в отношениях с органами вот этой публичной власти. И я должен сегодня сказать действительно слова благодарности, о чем сейчас говорил руководитель рабочей группы, нашим государственным органам, поэтому прошу и вас, Наталья Виссарионовна, и Айлу Куншпаевна передать наши слова благодарности руководству Верховного суда, Министерству юстиции, которые активно поработали, особенно на этапе между первым и вторым чтением, с учетом всей международной практики наработанной, что значительно, конечно, улучшило качество этого законопроекта. Ну, конечно, Арман Төлешов, сізге де барлық осы жұмыс тобымызға рахметімізді айтамыз. Құрметті әріптестер, Арман Төлешұлы бізге бас комитеттің ұсынысын жеткізді. Ол осы кодекс жобасын тұтастай мақұлдау жөнінде. Қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда осы ұсынысты дауысқа қоюға рұқсат етіңіздер. Дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырған 81 депутат, жақтағандарда 81, шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Рахмет осы шақырған азаматтарға. Пожалуйста, Наталья Виссарионовна. Можно буквально пару слов, только слов благодарности депутатскому корпусу, рабочей группе, которая практически в еженедельном режиме рассматривала такой сложный, знаменательный, сложно переоценить значение этого кодекса для взаимоотношений государства и общества, Арману Тулешевичу, Нурлану Мажитовичу, всем депутатам, которые вносили поправки, участвовали активно в обсуждении. Вам, Нурлан Зайроллаевич, большое спасибо, что вы заставляли нас возвращаться к отдельным моментам, сложным, юридически, подчас трудно понимаем даже для юристов. Только при таком подходе, я думаю, мы можем выйти и говорить о том, что кодекс получил всестороннюю, полную и проработку. Спасибо большое. Рахмет. Осы сұрақ бойынша шақырған азаматтарға рахмет, сау болыңыздар. Вы на следующий ставите, да? Келесі мәселе. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне, Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процестік заңнамасы мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы жөнінде екінші оқылым. Бұл мәселе бойынша да сөз депутат Қожахметов Арман Төлешұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Бұл заң жобасы әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне ілеспе жоба болып табылады. Заң жобасының басты мақсаты Қазақстан Республикасының жекелеген заңнамалық актілердің нормаларын негізгі заң жобасының ережелеріне сәйкес келтіру. Сондай-ақ заң жобасының қабылданғаннан кейін туындау мүмкін құқықтық кемшіліктер мен коллизияларды жою болып табылады. Ұсынылып жатқан түзетулердің көбі жария құқықтық сипаттағы дауларды сотқа дейінгі реттеу рәсімін енгізуге байланысты екенін атап өткен жөн. Заң жобасын жұмыс тобының шеңберінде талқылау барысында депутаттар бір қатар түзетулер енгізді. Бұл түзетулер заң жобасының нормаларын жетілдіруге бағытталған. Атап айтатын болсақ, жаңа мамандырылған әкімшілік соттардың құруына байланысты әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша соттардың атауы мен соттылығы туралы нормаларды реттейтін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске біршама түзетулер енгізілді. Жергілікті атқарушы органдардың азаматтардың алқабы ретінде қылмыстық сот ісін жүргізуге қатысу құқықтарын бұзатын шешімдеріне дау айту туралы арыздар бойынша іс жүргізуді көздейтін азаматтық процесстік кодексінің 28-ші тарауын негізгі заң жобасын көшіруді ұсынылып қабылдадық.
Енді мұндай істер әкімшілік рәсімдік процесстік кодексінің жобасына сәйкес қаралатын болады. Құқықтық актілер туралы заңның нормаларын негізгі заң жобасына сәйкес келтіру мақсатында бұл аталған заңға да тиісті түзетулер енгізілді. Жұмыс тобымен әкімшілік актілерді нормативтік емес құқықтық актілердің қатарына жатқызу жөнінде түзету енгізілді. Сонымен қатар заң жобасының бүкіл мәтіні бойынша редакциялық сипаттағы заң техникасына байланысты бір қатар түзетулер енгізіліп, жекелеген нормалар қолданыстағы заңнаманың нормаларына сәйкес келтірілді. Парламент мәжілісінің барлық тұрақты комитеттер заң жобасы бойынша 10 қорытындыларын берді. Салыстырмалы кестеде 109 позиция енгізілді. Қабылдамаған позициялар жоқ. Мәжілістің тұрақты комитеттерінің мүшелері депутаттардың қатысуымен Әділет министрлігі, жоғарғы сот, басқа да барлық мүдделі мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес ұйымдар өкілдерінің қатысуымен жұмыс тобының 47 отырысы өткізілді. Жұмыс тобында белсенді қатысып, жемісті жұмыс жасаған үшін депутат әріптестеріме алғыс білдіргім келеді. Айтылғандарды қорыта келе, Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процесстік заңнамасы микрофон қосыңыз. Өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын осы пленарлық отырыста екінші оқылымда мақұлдап, парламент сенатының қарауына жолдауды ұсынамыз. Қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Арман Төлешұлы, сізге. Құрметті әріптестер, бас комитеттің осы заң жобасы бойынша бір ғана ұсыныс түсті, ол осы заң жобасын тұтастай мақұлдау жөнінде. Басқа ұсыныстарыңыз жоқ болса, онда осы ұсынысты дауысқа қоюға рұқсат етіңіздер. Дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырған 81 депутат, жақтағандарды 81. Шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Рахмет осы мәселе бойынша. Сөз Айгүл Қуанышбайқызына беріледі. Микрофон. Кешіресіздер. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті депутаттар, үлкен жұмыс атқарылды. Депутаттарға, жұмыс тобы мүшелеріне, заң жобаларына қосқан елеулі үлестері үшін алғыс білдіруге рұқсат етіңіздер. Бізде қазақтарда айтады ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл болады дейді. Заңдар жобалары жаңа деңгейге көтерілді. Сіздерге үлкен рахмет. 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 Вы остаетесь, Наталья Виссарионовна, вы решили сегодня весь день с парламентом проводить. Спасибо. Құрметті әріптестер, келесі мәселе. Қазақстан Республикасының атқарушылық іс жүргізу мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілеріне өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы жөнінде екінші оқылым. Бұл мәселе бойынша сөз заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшесі депутат Смағұлов Асылбек Айжарықұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер. Парламент депутаттары елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасының 27-ші қадамын орындау үшін Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне атқарушылық іс жүргізу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасына бастама жасады. Өздеріңіз білесіздер, 2011 жылдан бері жеке сот орындаушыларының саны біртіндеп 600-ден 2200-ге дейін өсті. 2016 жылдан бастап өндіріп алушы мемлекет болатын құжаттардан басқа құжаттар жеке сот орындаушыларына берілді. Қазір 4 миллионға жуық құжат, оның ішінде әлеуметтік маңызы бар санаттар бойынша шешімдердің 99%-ы солардың орындауында. Әрине,
атқарушылық іс жүргізуде санға емес сапаға баса мән беріледі. Сот билігінің беделі мен заңның қолданысы да жеке сот орындаушыларының жұмысына тікелей байланысты. Сондықтан заң жобасының негізгі міндеті атқарушылық іс жүргізуде азаматтар мен заңды тұлғалардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз ету. Оның ішінде борышкердің мүлкін адал жолмен алған адамның құқықтарын қорғау болып табылады. Заң жобасын әзірлеу кезінде біз мынадай мақсаттарды алға қойдық. Біріншіден, құжаттардың орындалу тиімділігін, сапасы мен уақыттылығын арттыру. Екіншіден, кемшіліктерді жою және атқарушылық іс жүргізу тараптарының құқықтарын бұзуға жол бермеу. Осыған орай салалық заң мен заңға тәуелді актілерге кешенді талдау жүргіздік. Бұл жұмыс барлық тарапты жеке сот орындаушыларын, судьяларды, прокурорларды, адвокаттарды, әділет мамандарын және осы мәселеге бейжай қарамайтын азаматтарды, ғалымдарды тарттық. Әлемдік практиканы зерттедік. Жалпы заңнамаға енгізілетін түзетулерді шартты түрде бірнеше бағытқа бөлуге болады. Бірінші, сот орындаушысының процесстік әрекеттерін оңтайландыру және олардың кезектілігін анықтау болатын. Екінші, заманауи технологияларды енгізу мәселесі. Бұл барлық тарап үшін мәжбүрлеп орындату жүйесінің бүкпесі және қолжетімді болуын арттырады. Үшінші, азаматтардың елден сыртқа шығу жөніндегі конституциялық құқықтарын қорғау бағыты. Бұл үшін біз елден шығуға уақытша шектеу қою мерзімдерін, тәртібі мен негіздерін және оның күшін жоюды қайта қарауды ұсынып отырмыз. Төртінші, өндіріп алушылардың пайдасына өндіріп алынған жеке сот орындаушысының ағымдағы шотындағында уақытша жатқан ақшаны қорғау мәселесі. Қазір осындай шоттарды бұғаттаудың салдарынан балалар алиментсіз, үлкендер жалақысыз, мертіккен адамдар жәрдемақысыз қалатын жағдайлар орын алып отыр. Мұндай мысалдар жиі артылады, бұл жұрттың наразылығын туғызуда. Бесінші, атқарушылық іс жүргізудің жекелеген рәсімдерін регламенттеу және жақсарту бағыты. Алтыншы, жеке сот орындаушыларының қызметін бақылау шараларын жетілдіру және олардың жауапкершілігін күшейту мәселесі. Жетінші, жеке сот орындаушыларының жұмысына уәкілетті орган мен республикалық палата тарапынан функцияларын күшейту. Сегізінші, атқарушылық құжаттардың тізбесін кеңейту. Енді еліміздің аумағында Астана халықаралық қаржы орталығының актілерін біздің жеке сот орындаушыларымыз орындайды. Мемлекеттік еңбек инспекторының жалақыны төлеу туралы нұсқамасына атқарушылық құжат мәртебесі берілді. Бұл қызметкерлердің құқықтарын қорғауды күшейтеді. Аталған институтты одан әрі дамыту мақсатында 2019 жылы 20 желтоқсанда үкімет сағаты өткізілді. Біз оның ұсыныстарын ескеріп, заңнаманың жекелеген нормаларын нақтылау бойынша басқа да өзгерістерді енгіздік. Заң жобасын қабылдау сот орындаушылары қызметінің серпінді дамуын қамтамасыз етіп, мәжбүрлеп орындатудың тиімділігін арттырады. Соның нәтижесінде елімізді инвестициялық жағынан тартымды етеді. Заң жобасында қылмыстық кодекске енгізілетін түзетулер де бар. Олар ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысында президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев берген жала жабуды қылмыстық сипаттан арылту жөніндегі тапсырманы орындауға бағытталған. Осыған орай депутаттар жала жабуды әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске ауыстыруға бастама жасады. Бұл халықаралық тәжірибеге, яғни экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі Стамбул іс-қимыл жоспарының ұсынымына сәйкес келеді. Мәжілістің барлық комитеттері оң қорытындысын берді. Жұмыс тобы 52 отырыс өткізді. Салыстырма кестеде 146 түзету бар. Олардың барлығы қабылданды. Осы айтылғандардың негізінде комитет аталған заң жобасын екінші оқылымда мақұлдап, парламент сенатының қарауына жіберуге болады деп есептейді. Қолдауларыңызды өтінемін. Рахмет. Асылбек Әжерғұлы сізге. Құрметті әріптестер, бас комитеттен осы заң жобасы бойынша бір ғана ұсыныс түсті, оны жаңа ғана Асылбек Әжерғұлы бізге жеткізді. Ол тұтастай мақұлдау жөнінде. Басқа ұсыныстарыңыз бар ма? Жоқ, егер қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда осы ұсынысты дауысқа қоюға рұқсат етіңіздер. Дауыс берулеріңізді сұраймын.
Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырған 81 депутат, жақтағандар да 81. Шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Рахмет. Осы сұрақ бойынша шақырылған азаматтарға сау болыңыздар. Құрметті әріптестер, келесі мәселе. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы жөнінде екінші оқылым. Бұл мәселе бойынша сөз экономикалық реформа және өндірілік даму комитетінің хатшысы депутат Қазбекова Меруерт Айтқажықызына беріледі. Рахмет. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемые депутаты, законопроект по вопросам защиты прав потребителей разработан в целях реализации поручений первого президента Ельбасы Назарбаева, озвученного в послании «Рост благосостояния казахстанцев, повышение доходов и качества жизни по институциональному усилению и активному использованию общественных организаций по защите прав потребителей». Законопроектом предусматривается исполнение поручения главы государства Касым-Жомарта Токаева, озвученных в послании «Конструктивный общественный диалог. Основа стабильности и процветания Казахстана» по активизации инструментов саморегулирования и общественного контроля при выстраивании эффективной системы защиты прав потребителей. Законопроект одобрен в первом чтении 18 марта. В ходе подготовки законопроекта ко второму чтению депутатам внесены поправки, направленные на уточнение норм по активному вовлечению общественных объединений по защите прав потребителей, вопросов досудебного регулирования потребительских споров, конкретизация норм по созданию единой информационной системы защиты прав потребителей, повышение статуса Межведомственного совета по защите прав потребителей и функционирование его при правительстве, конкретизацию норм по осуществлению государственного контроля за соблюдение законодательства о защите прав потребителей. Кроме того, депутатами приняты новые нормы по ограничению торговой надбавкой с субъектами внутренней торговли при реализации ими социально значимых продовольственных товаров до 15% от цен производителей и оптовых поставщиков. При нарушении этих требований предусмотрена административная ответственность. Эти нормы позволят сдерживать рост цен на социально значимые продовольственные товары. Такие товары первой необходимости, как мука, крупы, яйца, масло подсолнечное, соль и другие товары. Всего их 19 позиций. Наряду с этим депутатами также внесены нормы по установлению обязанности администратора рынка по доведению до сведения субъектов внутренней торговли об установленных предельных цен на социально значимые продовольственные товары и привлечению его к административной ответственности при несоблюдении им этих обязанностей. Эти нормы будут способствовать содействию администраторов рынка по недопущению субъектами торговли рынка завышению цен на социально значимые продовольственные товары. Также депутатам внесены поправки по приведению в соответствие с действующим законодательством и требованиями юридической техники, а также уточняющие отдельные нормы и улучшающие содержание законопроекта. По данному законопроекту проведены 14 заседаний рабочей группы и расширенное заседание комитета. В рабочих группах внесены депутатами, постоянными мажилисами комитета 183 поправки, были всесторонне обсуждены с участием представителей всех заинтересованных министерств и ведомств, общественных объединений потребителей и других неправительственных организаций, а также бизнес-сообщества и экспертов. Всеми комитетами мажилиса были представлены положительные заключения по данному законопроекту. Итоговая сравнительная таблица состоит из 130 принятых позиций, непринятых позиций нет. С учетом изложенного, комитет предлагает в целом одобрить проект закона о внесении изменений и дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан по вопросам защиты прав потребителей и направить его на рассмотрение в Сенат парламента Республики Казахстан. Просим поддержать. Уважаемые депутаты, хочу выразить благодарность всем участникам, членам рабочей группы, депутатам, чьи поправки существенно помогли в работе. Особую благодарность хотелось бы выразить представителям коалиции по защите прав потребителей, общественных объединений потребителей, а также других представителей неправительственных организаций за активное участие в работе рабочей группы. Спасибо за внимание.
Рахмет, Меруерт Қажықызы сізге. Құрметті әріптестер, бас комитеттен осы заң жобасы бойынша бір ғана ұсыныс түсті. Оны жаңа ғана Меруерт Қажықызы бізге жеткізді. Ол осы заң жобасын тұтастай мақұлдау жөнінде. Басқа пікірлеріңіз жоқ болса, онда осы ұсынысты дауысқа қоямын. Дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Шешім қабылданды. Енді қаулының жобасы бар сіздерде, сол бойынша да дауыс берулеріңізді сұраймын. Шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Рахмет осы мәселе бойынша шақырылған азаматтарға. Сау болыңыздар. Құрметті әріптестер, сонымен күн тәртібіндегі мәселелердің бәрін қарап болдық. Енді депутаттық сауалдарды жариялауға көшеміз. Депутаттық сауалдар жоқ. Құрметті әріптестер, кешіріңіз, сөз депутат Ержан Құдайберген Төлебұлына беріледі. Рахмет. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестер, Нұр Отан партиясы және Ақ Жол партиясы фракцияларының бір топ депутаттың сауалы Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Ұзақбайұлы Маминге арналады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, депутаттық сауалға себеп болған Түркістан облысы Мақтаарал ауданында қызыл су салдарынан орын алған техногенді төтенше жағдай. Баршаңызға белгілі болғандай Өзбекстан Республикасының аумағында орналасқан Сардаба су қоймасының бөгетінің бұзылуы салдарынан Мақтаарал ауданының бір қатар елді мекендері су астында қалды. Бүгінгі таңда ресми деректер бойынша ауданның 10 елді мекені, 800-ден аса тұрғын үй, 3 мектеп, 5 балабақша, 4 медициналық нысан су астында қалып, 31 мыңнан астам тұрғын эвакуацияланды. Қазірдің өзінде көктем кезінде еңбегі жанатын диқан фермерлердің 7600-ге жуық гектар аумағындағы дақылды егетін алқаптарды су басты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың су басқан ауылдардың тұрғындарына жан-жақты материалдық көмек көрсету туралы үкіметке тапсырма берді. Түркістан облысының бірде-бір тұрғыны назардан тыс қалмайтынын айтты. Президент тапсырмасын орындауда үкімет жедел шаралар қабылдады. Апатты алғашқы күннен бастап өңірде жедел штаб құрылды. Үкімет жанында елді мекендерді су басу салдарын жою жөніндегі құрылған үкіметтік комиссия залалдың салдарын жедел бағалап, инфрақұрылымды қалпына келтіру жұмысына кірісті. Су тасқынының жапа шеккен халыққа барлық қажетті көмек көрсететініне сенеміз және өз тарапымыздан қабылданып отырған шараларға ұсыныс айтуды жөн санадық. Осы орайда үкімет комиссия су алған тұрғын үйлерге келген залалды бағалауда тек үйдің салынған материалына ғана емес, үйдің текше метрлік көлемі мен тұрғындар санын негізге алуын сұраймыз. Кейбір тұрғындардың өз мүліктерін рәсімдеп үлгермегендері де болады. Осы жағдайды да ескеру қажет. Жер асты суларының жақын орналасқанын ескере отырып, су басқан жерлерді бабына келтіру мақсатында дренаж жүйелерін қолдануды және қашыртқыларды іске қосу қажет деп санаймыз. Диқандарға егінді қайта егуге қолдау жолдарын қарастыра отырып, оның ішінде ауыл шаруашылық техника, жанар-жағар май жедел қамтамасыз ететін және оларға егістік алқаптарда уақытша пайдаланатын мүмкіншілік жасау, уақытша паналайтын мүмкіншілік жасау керек. Сонымен бірге диқандармен ақылдаса отырып, қысқа мерзімде өнім беретін дақылдарды егуге және оған керекті тұқымдарды жеткізіп беруді және кейін алынған өнімді сатылуға байланысты шараларды іске асыру керек деп санаймыз. Қазіргі карантин жағдайын ескере келе
тұрғындарға медициналық көмек беру мәселесіне аса жоғары мән беруді жөн деп есептейміз. Біздің Нұр Отан фракциясының ертеректе жолданған бірқатар депутаттық сауалдарымызда суармалы сумен қамтамасыз ету және су реттегіштердің сын көтермейтін жағдайын туралы айтылған болатын. Бүгінгі орын алған апаттық жағдайда олардың су өткізу қабілеттілігі төмен болғанын көріп отырмыз. Сонымен қатар сол алқаптағы қашықтылардың уақытылы тазаланбағаны салдарынан қоқысқа толып жарамсыз болғаны, тасыған судың өтуіне кедергі жасау, жағдайдың өршуіне әкеліп соғып отыр. Осы ретте су құрылымдарының жұмыс қабілеттілігін қамтамасыз ету керек. Жауапты Қазақстан Республикасының парламенті және депутаттарының мәртебесі туралы Қазақстан Конституциясының заңына сәйкес беруді сұраймыз. Құрметпен Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаттары, Нұр Отан партия фракциясының мүшелері Ержан Бектұрғанов, Ерман Мыңбай, Қаратаев және Ақжол партиясының фракция мүшелері. Рахмет. Рахмет. Сонымен депутаттық сауалдар аяқталды. Құрметті әріптестер, өздеріңіз жақсы білесіздер, алдымызда үлкен мерекелер келе жатыр. Ертең 7 мамыр отан қорғаушылар күні, одан кейін 9 мамыр ұлы жеңіс күні. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығы болады. Бұл шын мәнінде тарихи мереке. Себебі елбасымыз айтқанда, жеңімпаз әкелерім бақытты ұрпақтарымыз. Сондықтан баршаңызды мемлекет үшін және біздің халқымыз үшін өте маңызды мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. На этой неделе мы с вами, уважаемые коллеги, так же, как и со всеми казахстанцами, будем отмечать и День защитника Отечества, и 75-летие Великой Победы в Великой Отечественной войне. В эти дни мы еще раз отдаем дань глубокого уважения ко всем тем, кто служил, кто служит Отечеству, кто охраняет нашу независимость и национальные интересы страны. И, конечно же, наши самые теплые, самые сердечные поздравления ветеранам Великой Отечественной войны и труженикам тыла, поистину великому поколению людей, защитившим нашу Родину и отстоявшим нашу свободу. Вы помните, первый президент страны Нурсултан Абишевич Назарбаев всегда подчеркивает, что мы дети победивших отцов и дедов. И наша задача помнить о той цене Великой Победы. И вот отмечая 75-летний юбилей Победы, мы все должны, конечно, позаботиться о ветеранах войны и труда, подающих достойный пример новому молодому поколению граждан нашей страны. Поэтому парламентом принят был и направлен главе государства на подпись закон о ветеранах, который впервые систематизированы и консолидированы правовые нормы, устанавливающие льготы и социальные гарантии всем ветеранам. Поэтому я хотел бы еще раз поздравить всех с наступающими этими праздниками, пожелать всем крепкого здоровья, благополучия и успехов в делах, и, конечно же, мирного неба над головой. Басқа сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мәжілістің жалпы отырысы жабық деп жариялаймын. Рахмет, сау болыңыздар.